Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде жыл қорытындысы бойынша Шоқан жұлдыздары фестивалінің марапаттау салтанаты өтті. Биыл бұл шара Қазақтың ұлы ғалымы Шоқан Уәлихановтың 190 жылдығына орайластырылып отыр. Айта кетейік, фестиваль 20-шы рет өткізілді. Фестивальге оқуда озат университеттің қоғамдық мәдени спорттық іс-шараларына белсенді қатысып, жоғары оқу орнының мәртебесін асырып жүрген студенттер қатысады. Фестиваль 4 номинация бойынша үздіктерді анықтады. Яғни ғылым, білім, КВН, би, өнер, сайыс саласындағы ең үздік студенттерімізді неге марапаттамасқа, неге оларға Шоқан жұлдызы деген атақ бермеске деген сияқты. Соған байланысты оның атрибутикасын ойлап тауып, яғни медаль, жаңағы лента деген сияқты алғыс хат, сонымен қатар ережесін, тәртібін бәрін біз жақсылап тұрып қабылдап, соны өткізе бастадық. Студенттер арасында үздік деп танылып, осы номинацияны алып отырған өте қатты қуаныштымын. Себебі 4 жыл бойы біз қоғамдық өмірде тек қана сабақпен ғана шектелмей, қаламыздың, облыстың, республикалық деңгейде студенттік өмірді жарқын етуге дәріптеп және әртүрлі волонтерлық іс-шараларда да бой көрсеткен болатынбыз. Және университетіміздің біздің жасаған еңбегімізді елеп ескеріп, осындай дәрежеде мерекелік іс-шара жасап жатқанына біз өте қатты қуаныштымыз.